Саламатсыздар ма? Азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады. Дүние жүзінде және Қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды оқиғаларды шолып өтейін. Сирияда өлген бірінші ресейлік әскеридің денесі сәрсенбі күні Краснодар өлкесіндегі оның ауылында жерленді. Ата-анасы ұлдары асылып өлді деген ресми мәліметке сенбейді. Сирияда ресей әскерінің сапында келісім шарт бойынша қызмет атқарған 19 жастағы Вадим Костенконың сүйегін Краснодар өлкесіндегі Гречаная Балка ауылына әскерилер сейсенбі күні жеткізді. Қорғаныс министрлігі Костенко сүйген қызымен жараспай қалғасын асылып өлген деп хабарлады. Жас әскери қызметкердің қазанның 24-ті күні Сириядағы Хмеймим аэродромында өлгені туралы алғашқылардың бірі болып білген блогер Руслан Левиев. Ол тәжірибесіз және арнайы білімі жоқ солдаттың қалайша ұрыс аймағына жақын жерге барғанын түсіне алмайды. Левиевтің сөзінше әскерилер біресе Костенконы атып кетті десе, біресе асылып өлді деген. Солдаттың әкесі Александр Костенко ұлының мұрны сынғанын, сол жақ денесі түгел көгергенін мәлімдеген. Ата-анасы ұлдарының өлімін қайта тексеру үшін полицияға өтініш түсірген. Ұлыбритания әскері Ауғанстанда 2016 жылда қала беретін болды. Халықаралық әскери күштердің басым бөлігі шығарылғалы бері, бұл елде Талибан содырлары ашық шабуылға көшкен еді. Ұлыбританиялық әскердің Ауғанстанда қалу мерзімі тағы бір жылға ұзарғанын осы елдің қорғаныс министрі Майкл Феллон сейсенбі күні жария етті. Былтыр Ауғанстаннан халықаралық әскери контингенттің басым бөлігі шығарылғасын, Талибан содырлары ауған әскері мен полициясына дес бермей, ашық шабуылға шыққан және бірнеше аймақты өзіне қайта қаратып алған. Феллоның сөзінше, ауған ұлттық қорғаныс және қауіпсіздік күштері соңғы жылы зор сынақтан өткен, бірақ Талибанға тойтарыс беруге қабілетті күшке айналу үшін әлі де уақыт керек. Ұлыбританияның 450 әскери қызметкері Ауғанстан әскерін жаттықтыра бермек. Ал Ұлыбританиялық әскердің негізгі бөлігі былтыр қазанда Ауғанстандағы миссиясын аяқтап кері қайтқан. 2011 жылдың соңында ақш бастаған әскери коалиция Ауғанстандағы Талибан режимін құлатқалы бері 13 жылға созылған соғыс әлі жалғасып жатыр. Жуырда ақш президенті Барак Обама америкалық әскердің бұл елден шығарылуын баяулату туралы шешім қабылдаған. Өткен жексенбі Украинада өткен парламент сайлауынан кейін бір топ адессалық жергілікті кандидат үгіт-насихат үшін төлейтін ақысын бермей кетті деп наразылық танытты. Сейсенбі кешкісін 200-ден астам одессалық осы қаланың мэрі болу үшін сайлауға түскен кандидат Эдуард Гурвиц өздеріне үгіт-насихат жұмысын жасатып алып, кейін төлемақы бермей кетті деп митинг өткізді. Олар кандидаттың штаб пәтеріне лап қойып, қала ортасындағы көлік қозғалысын бөгіп тастады. Наразы топ штаб пәтердегілерді бірнеше жетекшісін еркінен тыс іште ұстап жібермей отыр деп айыптады. Штаб өкілдері кандидаттың үгіт-насихат үшін жұмсайтын ақшасын біреулер ұрлап әкетті деп мәлімдеді. Қазанның 25-і күні Украинада өткен парламент сайлауында анық бір партия басым жеңіске жетпесе де, елдің оңтүстігі мен шығысында еуропашыл партиялар позицияларын нығайтып алған. Сейсенбі күні бір топ тәжікстандық белсенді ақштың Нью-Йорк қаласындағы Ресейдің бас консулдығы алдына барып, Санкт-Петербург ауруханасында өлген тәжік мигранттың кішкене баласына қатысты наразылық акциясын өткізді. Нью-Йорктегі Ресейдің бас консулдығының алдына келген тәжікстандық белсенділер Умар Али үшін әділет сұраймыз, тәжіктің өмірінің құны бар деп ұрандады. Наразылық акциясына қатысушылар Умар Али Назаров есімді 5 айлық тәжікстан азаматының Санкт-Петербургтегі өліміне жауапты адамдар жазалануы тиіс деп санайды. Ресей консулдығынан олармен кездесуге ешкім шықпады. Умар Али Назаров полиция қамауға алған тәжікстандық мигрант ананың қолынан күшпен тартып алынып, қазанның 14-ті күні Санкт-Петербург ауруханасында белгісіз жағдайда шетінеп кеткен 5 айлық бала. Оның анасын ресейлік сот Тәжікстанға депортациялау туралы шешім шығарған. Пәкістанның солтүстік батысында жер сілкінісінен кейінгі құтқару операциясы әлі жалғасып жатыр. Суат аймағының тұрғындары үкіметтің жәрдемі дер кезінде жетпейді деп шағымданады. Дүйсенбі күнгі күшті зілзаладан Пәкістанның Хайбер Пахтунхва провинциясының өзінде 200-ден астам адам өлген. Бұл провинциядағы Малакант аймағының Шангла және Суат аудандары ең қатты зардап шеккен елді мекендерге айналды. Үкіметтің шұғыл жәрдем беру туралы мәлімдемелеріне қарамастан, көптеген таулы аймақтарда құтқару операциясын қарапайым тұрғындар жүзеге асырып жатыр. Суат халқы азаттықтың Пәкістан қызметіне үкіметтің құтқарушы күштері әлі жетпегенін айтты. Зілзаладан зардап шегушілер азық-түлікке, ауыз су мен дәрі-дәрмекке мұқтаж. Үкімет өкілдерінің сөзінше Суат, Шир және Шангла аудандарына апаратын жолдар жер сілкінісінен соң бұзылып, жәрдем жеткізу қиын қайналып тұр. Премьер-министр Наваз Шариф провинция мен федералдық үкіметті құтқару операциясына жұмылуға пәрмен берген. Бүгінгі жер әлеміне жеткен хабарлар легі осындай болды. Тағы жүздескенше, күн жақсы.